Жасөспірімдердің үрей тудырған оғаш қылығы. Петропавлда бір топ баланың әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Кәмелет жасына толмағандар бір көліктің маңына топтасып, арасынан біреу қолына автомат сынды қаруды ұстағаны байқалды. Оқиға орнына дереу жеткен полицейлер көше камерасынан шынайы қару болып көрінген дүниенің шын мәнісінде ойыншық зат екеніне көз жеткізді. Жасөспірімдер түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында кәмелет жасқа толмағандардың істері жөніндегі инспекторларға тапсырылды. По прибытию на место автопатруль келген бетте жасөспірімнің қолында автоматқа ұқсас зат болған, бірақ ол ойыншық болып шықты. Кейін кәмелетке толмаған балалар полиция басқармасына жеткізіліп, арнайы инспекторларға табыс етілді. Олармен профилактикалық әңгімелесу жүргізілді.